Сұрапыл соғыс ардагері белгілі жазушы, журналист Кемел Тоқаевтың туғанына 100 жыл. Осыған орай Әл-Фараби атындағы қалалық ғылыми әмбебап кітапханасында жауынгер, жазушы, журналист атты әдеби кеш өтті. Әдеби жиынға Шымкент қаласының мәдениет, тілдерді дамыту және архивтер басқармасы мұрындық болған. Кемел Тоқаевтың жаңа көптомдықтарын Әл-Фараби атындағы қалалық ғылыми әмбебап кітапханасының директоры Анар Жаппарқұлова таныстырып, жаңа көптомдықтар қала кітапханаларына табыс етілді. Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагогикалық университеті және Жұмабай Тәшенов атындағы университет студенттері Кемел Тоқаевтың шығармашылығынан үзінділер оқып, әдеби композиция орындады. Кемел Тоқаев соғыс тақырыбына арналған сүбелі шығармалармен қатар қазақ әдебиетіндегі детектив жанрының жолын ашқан қаламы қарымды көрнекті жазушы. Кеш барысында зиялы қауым өкілдері майдангер жазушы жайында ой қозғап, кештің ажарын ашты. Кеш соңында Кемел Тоқаевтың «Солдат соғысқа кетті» атты автобиографиялық романы бойынша жастар арасында ұйымдастырылған эссе байқауының жеңімпаздары марапатталды. Сосын бұл кісінің артынан кереметте құнды дүниелер қалды. Мысалы бізде детектив деген жанр бар. Детектив жанрының негізін саған осы кісі. Мысалы біз сонау мектепте оқып жүрген кезде, сол 4-5 жастарда мен Сарғабанда болған оқыдым. Мысалы сол кездің бұл кісінің мықтылығы сол. Мәселен жаңағы әуезовті мәселен ол оқу қиын. Мәселенше ол өте күрделі жазады. Сосын кейін сөйлемдерді өте мықты не ғой енді жаңағы классик жазушы. Ал енді мысалы жаңағы бүкіл әлі мысалы адамдарды бәрін оқытыратын мысалы кім Бердібек Соқпақ бар мысалы. Бердібек Соқпақты мысалы қазақ әдебиеті классигі дейді. Өйткені оның шығармасын мысалы үлкен де оқи алады, кіші де оқи алады мысалы. Яғни тісіп атады. Бұл кісіде сондай бар еді мысалы. Екеуі салыстыра келсек мысалы бұл кісі мысалы сол кезде детектив жанрында мысалы біздің жүрегімізге жеткізіп жазды. Кішкентай ғана оқушы біз соны түсіндік. Осы кісінің жаңа шығармасы арқылы жаңағы қылмыс әлемінің өте қиын екенін, оның жаңағы оның түбі қорлық екенін мысалы қылмыстық қорлық дейді ғой мысалы соны түсініп өстік. Екіншіден сосын милиция туралы мысалы милиция қорған деген сөзді біз осы кісіні ұғынып өстік мысалы. Кішкентай күнімізден әйтпесе енді кішкентай ғана ауылда өстік, ол жерде милиция да жоқ тұғын негізі.